Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетіне биыл 60 жыл. Білім ордасы осы уақыт аралығында 60 мыңнан астам маман дайындапты. Олардың алды қазір шет елдерде еңбек етіп жатса, біразы облыстың ғана емес, жалпы еліміздің дамуына зор үлес қосып жүр. Ал университеттің өзі бүгінде Қазақстандағы үздік ондыққа енді. Оқу орнының мерейтойына ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек қатысып, ұстаздарды құттықтады. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университеті елімізге жақсы танымал. Білім ордасы жыл сайын 56 мамандық бойынша 1000-нан астам маман дайындап шығарады. Ал оқытушылар құрамының мықтылығын облыс әкімі Ермек Маржықпаевтың өзі тілге тиек етті. Университетте 400-ден астам оқытушы жұмыс істейді. Олардың 19-ы доктор, 90-ы ғылым кандидаты және 26-сы PhD докторы. Одан бөлек тағы 34 педагог Қазақстанның үздік оқытушысы атанды. Ал 38 мұғалім болашақ бағдарламасының түлегі. Міне, бұл мұндағы ұстаздардың қаншалықты білікті екеніне айқын дәлел. Осындай білікті ұжым жыл сайын жаңа жобаларды жүзеге асырып келеді. Осыдан бірнеше жыл бұрын университетте алғаш рет медицина факультеті ашылса, былтыр білім ордасы жанынан зейнеттегі кісілерді оқытуға арналған қысқа мерзімді күміс университет пайда болды. Онда қазір 100-ден астам қария білім алып жүр. Осы модельді біз қазір басқа университеттерге айтып жүрміз. Өткен аптада біздің политехникалық Сәтбаев атындағы университетіміз Көкшетау университетінің моделін алып, енді біз де күміс университетін бастаймыз деп қазір осы жылдан бастап министрліктің негізгі басым бағыты енді өңірлік университеттер болады. Мерей той болған соң марапатсыз болмайды. Университетте ұзақ жылдар бойы табан аудармай еңбек еткен ұстаздар бүгін сый құрметке бөленді. Ал олардың біразы мемлекеттік наградаға лайық деп танылды. Мен осы университеттің ардагері қызметкері ретінде, ұстаз ретінде айтайын дегенім, қазіргі 20-ші ғасырда негізі индустриалды бағыт деп аталады. Ол индустриалды бағытта Шоқан Уәлиханов университетінің алда беретін ауқымды білім саласында өте көп. Мінекей олай болса, бұл университетке мен әр уақытта зор табыстар тілеймін. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Көкшетаудан, Хабар 24.